Әнші Қайрат Нұртас Прайм Плаза сауда ойын-сауық кешеніндегі жаппай тәртіпсіздікке концертті ұйымдастырушыларды кінәлайды. Сенбідегі оқиғаға орай бүгін арнайы баспасөз мәслихатын өткізген әнші келісімшарт бойынша ол жерге жеке концертін өткізу емес, қонақ болып барғанын айтады. Бірақ енді жаңағы ұйымдастырушы кеп тоқтат, концертті тоқтат, тоқтатпай сені өлең айтуға болмайды. Қазір сенің қауіпсіздігіңе біз қарауымыз керек, сенің неңе, өміріңе байланысты. Сен тұра тұр деді. Сосын мен тоқтаттым да, әнді тағы да сахнадан кішкене түстім де, күтіп тұрдым. Қайттан шығып, қайттан сахнадан сабыр сұрадым. Бірақ менің қолымнан келгені сол ғана болды. Басталып кетті бәрі. Бұл жерде халықтың да кінәсі емес, мен де кінәм емес. Бұл жерде тегенді дұрыс ұйымдастырмаған деп мен ойлаймын өз басым. Талқандалған сауда ойын-сауық орталығының өкілдері қала әкімі Ахметжан Есімовтің сөзін жоққа шығаруда. Жергілікті билік орындарынан караоке сайысының финалын өткізуге рұқсат алдық дейді. Сол күні қалада ұлт лидерінің немересінің тойы секілді маңызды шара өткеніне қарамастан, қала билігі шараның қауіпсіздігіне 150 полицей бөлінгені туралы ақпарат бар. Ұйымдастырушы кім деген сұрақтан бүгінде барлық тарап бастарын алып қашады. Организаторы была ИП Хабибуллина. Ұйымдастырушы Хабибуллина жеке кәсіпкерлігі болды. Бәрін біздің тапсырысымызбен белгілі әнші Элита Хабибуллина ұйымдастырды. Сәйкесінше бәрін ұйымдастырған Прайм Плаза деуге болмайды. Ал оқиғаның өзіне келсек, мұны болдыртпауға болатын еді. Қайрат Нұртас бір ән айтып кетіп қалмау керек еді. Әншілердің бұдан да жаман жағдайда ән салған кездері көп кездеседі. Өміріне қауіп төнді деуге де келмейді. Себебі ол ән айтқан кезде сахнада одан басқа ешкім болмады. Пел бы полностью. Енді тамыздың 31 күнгі оқиғаның интернеттегі видеосын тараптар өздерін ақтауға пайдалануда. Кеш қонағы әнші Қайрат Нұртас ән айтқанда, сахнаға анталаған топтың әрекеті, ойын-сауық сауда кешенінің ғимаратының талқандалуы мен көлікті өртеп, полициямен қақтығыспен аяқталды. Жаппай тәртіпсіздіктер кезінде жарақат алғандардың саны полициямен қосқанда ресми мәлімет бойынша 90 адамға жеткен. Қалалық ішкі істер департаментінің мәліметінше қылмыстық іс қозғалып, 165 адам күдікті ретінде қамалған. Дүйсенбіде полиция 6 адамға бүлікті бастаушылар деп айып тақты. Сондай-ақ сауда ойын-сауық орталығы басшыларының үстінен де қылмыстық іс қозғалды. Оқиғаны арандатушылық болуы мүмкін деп те жорыған әнші Қайрат Нұртас болса, жазықсыз қамалғандарға көмек беруге дайын екенін білдірді.